Әлем экономикасын қаржылық дағдарыстың екінші толқыны шарпи бастады. Сондықтан қаржылық қиындықтың біздің елді де айналып өтпесі анық. Алайда жыл сайын жалпы ішкі өнімді 7% арттыру арқылы Қазақстан экономиканы одан әрі тұрақтандыру тиіс. Бұған жаңа құрамда жиналған үкіметтің алғашқы отырысында премьер-министр Кәрім Мәсімов осылай деді. Үкімет басшысы жаңадан қызметіне кіріскен вице-премьер Қайрат Келімбетовке нақты міндеттер жүктеді. Үкімет отырысында қаузалған өзге де мәселелерді алда жаңалықтарда тарқатып баяндаймыз.